Сәлеметсіздер ме, English Help каналының құрметті көрермендері. Бүгін біз сіздермен тұжыбы, бірінші оқсаның тұжыбысын талдайтын боламыз. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алыңыздар. Алдағы уақытта бірге біз сіздермен мектеп сабақтарын талқылайтын боламыз, сондай ақ тұжыбы бұжыбыларды талқылайтын боламыз. Видеоның соңында видео сізге ұнап жатса, лайк басып, комментарий жасып кетуді ұмытпаңыздар, мен қолдап кетіңіздер. Сондай ақ бұл видео пайдалы болуы мүмкін адамдарға жіберіп қойсаңыз болады. Сіздерге бір жаңалық айтқым келіп тұр. Алдағы уақытта сіздер 1.90 демалысына шығасыздар, сол кезде ағылшын тілі деңгейімді көтеремін, грамматикадан білмеген тақырыптарымды қайталайым десеңіздер, менің 0-ден бастап грамматика плейлистінде жаңа видеолар, грамматикалық тақырыптарға байланысты видеолар шығатын болады, соларды қарап отырсаңыздар болады. Ал олай болса бастайық. Listening. Listen to Trent Simons twice. Mark the following sentences true or false. Трент Саймонс деген кісі қазір осы әңгіме айтады екен, соны екі рет тыңдаймыз, сосын дұрыс-дұрыс емес деп белгілеуіміз керек екен. Біріншісі бізде false болады екен, екіншісі true, үшіншісі false, төрт false, бес true, алты true болады екен. Келесі reading, оқылым, read the text and circle the most suitable answer. Мәтінді оқып, ең дұрыс жауапты белгілеуіміз керек екен. Мұнда бізге 6 сұрақ берілген. Бірінші сұрақта бізде B жауабы, екінші сұрақта A жауабы, үшінші сұрақта C жауабы, төртінші сұрақта B, және бесінші сұрақта C, алтыншы сұрақта D жауаптары болады екен. Келесі writing. Choose one of the topics to write. Бізде екі тақырып берілген, сол екі тақырыптың біреуін таңдап жазуымыз керек. Topic 1. You received a letter from your friend in which he says that he is having a problem in communication with his older sister. Write a reply giving your friend advice on how to make better relations with his family member. Pay attention to the grammar. Spell words correctly. Сіз хат алдыңыз дейді досыңыздан, ол хатта ол әпкесімен немесе әпкесімен ара қатынасында бір проблемалар бар екен жазады, сол досыңызға жауап жазасыз, жаңа ұсыныстар айтасыз, отбасы мүшелермен ара қатынасын қандай жөндеуге болатын туралы ұсыныс жазып жазуларыңыз керек, грамматикаға мән береміз және сөздің дұрыс жазылуына жақсылап қараймыз екен. Дия деп бастаймыз, я қымбатты деп, write a salutation to your friend, досыңмен амандас дейді, express your sympathy, offer help, жаңағы проблемасына көңіл айт дейді, одан кейін өзің ұсыныс жаса дейді, одан кейін өзіңнің ұсынысыңды айт дейді. Және your friend деп атыңды жаз бітіруіміз керек, е? Бұл бірінші тақырып. Екінші тақырып, write a letter to your friend, inviting him to your country city and describe how you would spend one day. Pay attention to the grammar, spell words correctly, е? Досыңа хат жаз дейді, оны өзіңнің еліңе немесе қалаңа шақыр дейді. Және бір күніңді қалай өткізесіндер, соны айт дейді. Грамматикаға мән беріп жақсылап жазамыз, одан кейін сөздерді дұрыс жазуын қараймыз, е? Тура солай, дия деп бастаймыз, досымызбен амандасамыз, одан кейін offer your friend to come, досыңды келуіне шақыр дейді, describe a day, және бір күніңді сипаттап бер дейді. Одан кейін сенің досың деп атымыз жап бітіреміз. Мен осы тақырыпты таңдап, осы тақырыпқа жаздым. Hello dear Adam, сәлем қымбатты Adam, I'm happy to receive a letter from you, сенен хат алғам өте қуаныштымын. I'm great, what about you, мен қалым жақсы, ал сенше, how is your family, сенің отбасың қалай. I want to invite you to our city, сені өзіміздің қаламызға шақырғым келіп тұр. Алматы is a big city with beautiful nature and lots of interesting places. Алматы үлкен өте әдемі табиғаты және өте көп қызықты жерлері бар үлкен қала. We'll go to Charon Canyon. It's one of the biggest canyons in the world. Шарон каньонына барамыз, ол әлемдегі ең үлкен каньондардың бірі. In the evening we may visit Көктөбе, кешке қарай Көктөбеге барамыз. You can see the whole city from there and also there are many zoo, entertainment
entertainment centers and cafes. Ол жерден бүкіл қаланы көре аласың, сондай-ақ ол жерде мини-зообақ бар, көңіл көтеретін центрлар, орталықтар және кафелер бар. At night we can walk in the Arbat famous pedestrian street. Түнде Арбатта қыдырсақ болады, бұл атақты жаяу жүретін көше. We'll watch live performance of street musicians and singers, see colorful paintings and eat some street food. Біз сол жерде музыканттардың, және әншілердің ән айтқанын тыңдаймыз, әртүрлі түрлі түсті суреттер көреміз, және сыртта дала тамағынан жейтін боламыз. I hope you like my idea. Write me a sub. Менің идеям саған ұнайды деп үміттенемін, маған тез арада жаз. Love, заңғар. Махаббат пен заңғар деп осындай осы тақырыпқа жаздым. Келесі speaking, бізде осындай карточкалар берілген. Әрбір карточкада 4 сұрақтан бар сұр, 4 сұраққа, әрбір сұраққа жауап ретінде жазып, бәрін жазып шықтым. Өздеріңізге қарай өзгертіп, немесе өздеріңіздің ойларыңызбен басқаша етіп, айтып жазсаңыздар да болады. Және мында тағы 3 карточка бар, жалпы 6 карточкаға жауап жазып, мысал ретінде қалай жауап беруге болатын жазып көрсеттім. Сіздер де өз ойларыңызды қосыңыздар, өздеріңіз туралы өзгертіңіздер сөйлемдерді, мысалы бұл жерде хобби дегенге, мысал ретінде мен кейбір хоббилар туралы жаздым, сіздер өздеріңіздің хоббиларыңыз туралы айтыңыздар керек болса, Осымен біздің бүгінгі тәжірибе талдауымыз аяқталды. Сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Келесі жылдар кездескенше. See you next time. Bye-bye.